Дала үнсіз емес. Оның әрбір желі жыр, әрбір тасы тарих. Бұл бір аттың ғана емес, бір халықтың жүрегінің хикаясы. Тасқында тау суындай көңіл жара. Қазақтың сусындасын ойы қыры. Туған жер, асқар тау, көк орман, мөлдір көл. Осы даланың тынысымен бірге бір ақынның жүрегі соқты. Ол әнімен жұбатқан, жырымен жанын емдеген. Жалғыздықты серік еткен ахан еді. Сұлулықты сүйді, бірақ дүниеге сыймады. Ал оның жан серігі құлагер. Жай ат емес, тағдыр таңдаған тұлпар. Көзге қораш көрінгенмен, ішінде дауыл бар. Арқада ұлы ас берілді, мыңдаған үй, жүздеген ат. Дала думанға толды. Ән, күй, қуаныш. Бірақ сол думанның ішінде үнсіз бір нәрсе оянды. Күлкі, күмән, мазақ. Осы ма құлагер? Көптің көзі сенбеді, бірақ дала біледі. Намыс оянды, сөз оққа айналды. Екі ер, екі тағдыр, бір жолда тиісті. Тыныштық, бір сәттік. Бірақ сол сәтте бір халықтың үміті бір аттың тұяғына сыйды. Дала дүр сілкінді, аттар атылды, шаң көтерілді. Құлагер алға ұмтылды. Бірақ әрбір даңқтың артында көлеңке бар. Думанның дәл жүрегінде қасірет жасарынып жатты. Бір тұлпардың тағдыры, бір ақының ғана емес, бір елдің жүрегін жаралады. Бұл құлагер, бұл ақан, бұл